Қытайның ұйғырларға қаратылған мәжбүри туға чекле сиясты барған сірі көп таратқоланың диқтіні тартып, еңі тәпсілатлы отырға шықмақта. 4 феврал ғарби Япония хабар торыда илан қылынған бір хабарда, Қытайның ұйғыр аялларға қаратқан мәжбүри балы чүріш сиясты тоғырсада бәзі тәпсілатлы отырға қойылған. Хабарда айтылғандай, Қытай Шарқы Түркістанда туға чеклеш үшін әр хил баһаналарны ойырып чыгарган ва бу районда мәҗбүри туғмас қылыбыты сиясаты йөргизген. Япон матбуатларга ашкарланган хөҗҗәтләрдә күрсәтелгәнчә, 2014 елдан 2018 елгача болган аралыкта Қытай Шарқы Түркістанга хамилдарлыктан сакланы сиясатының бер кысмы сүптәдә 100 меңдән артык уйгыр аялларын балы чүрешкә 1 миллион 385 мең уйгыр аялга туғытын чеклеш әсвабы тақашкы буйырган. Бельгия Уйгур Джамити ва Турк Амави Тешкалатлари 5 феврал Гулджи Харганчилакының 24 еллігі мұнасиды білен, Бельгияның пайтақты Бериосылге Албертен майданығы егіліп, Қытайның Шарқы Түркістанге ұрқы Харганчилакыға қаршы намайш өткізді. Тәхминен 100 адам қатнашқан намайшта Уйгурлағы әркенлік, ұрқы Харганчилакны тоқтат, жаза лагерлер тақалсын деген шуарлай езілген лозунгыла көтірілді. Яны бір тараптын, Халқара Шарқы Түркістан Тәшкілатлары бірләшмісі 5 феврал ғолжы қырғанчылығы мұнасиды білән Истамбулды ақпарат елан қылы шығын өткізді. Иғынға Түркияді паалет еліп ерватқан бір қысым аммави тәшкілатларының вәкелері, шындықла Елке Хавар Агентлігі, Аки Телевизиясы вә Америка Авази қатарлық тарап қоланың мұхбірлер қатнашды. Оныңдан башқа дүнияның нұрғын дөлетлерді 1997 лі 5 феврал Шарқы Түркістаны Қолжы шәрді 100 бәрген қырғанчылықны қатырлыш паалетлері өткізілді. Канадада нұрғын парламент әзасы, Канада Федерация парламенті тармақ комитетінің муавені рейсі, Мәбіло Кубикоа парламентінің әзасы Алкис тәйірліған бірлешмә хатке имза қойды. Хатта Бейджанда өткізілген олимпик мұсабықсыға қатнышының өз халқыға вә инсаниетке қаршы әң яман жинаетләрні садыр қылған бір хөкімет өз мәнпәті вә өзіні көрсіш үшін өткізген бір паалетке қатнашқалық болудғанлықыны тәкілген. Хатта олимпик мұсабықсыны байқыт қылышының тәнәркетчілерінің тұршалықыға уол қылғанлық болудғанлықыны, шының үшін башқа бір дәулетті өткізіш керекліке тілғы елініп мұндық дейілген. Шинімізге, әгер Қытай хөкіметі ұрқы қырғанчылық әрекетіні давамлаштырса, Халықара Олимпик комитетінің бұл әрекетінің өткешін тәліп қылдыған пәйт келді. Канада Федерация парламентінің Халықара кішілік оқуқ тармақ комитеті 2020 жылы өктәбірді Қытайның жаза лагерлері кән көлемлі қолыға елеш, мәжбүри әмгек вә мәжбүри тұғмаслық қатарлық тәдбірләрні өз ішіге алған бастырыш қылмыштарын ұрқы қырғанчылық деп бекіткен еді. Англияның мұхбір сияғы кірвалған үш нәпәр Қытай жасосыны отырғы шықырып, өткен елінің ақырды қоғылап шықарғанлықы үлгір сүрілді. Хөкімет мәнбәлеріні асас қылған телеграф кейсінің қабар қылышча, ісімі ашқарланмыған үш кіші еқанғы 13 ай ішеде мұхбірлық визесі еліп Англия келген. Игеленішча, оқшаш болмаған үш медиа органыда ішлейдіғалығын етқан бұл кішілі Қытай Дөлет Бейхатарлық Министерлігінің чәтәл ақпарат ішілерған мәсул әзалдыр екен. Жасусла Англияның дөлет ішчі ақпарат мұлазыметі тәрпеден хақиқи кемлікі ашқарланған екен қоғланған. Англия ақпарат ұқтысады тәпті шеркеті төнеген Қытай ер шары телевизия торының бұл дөлетке ингіліс тілді тарқытыш ижазетнамысыны бекар қылған еді. Япония Шарқы Деңізге талаш тартышлық Синкаку аралының әтрапыдеге деңіз тәвәлке кірген Қытай деңіз қырғықы муапсет барақтыға инкас қайтырды. Киодо агентлықының хабар қылышча, ташқышла министрлықының бір юқыры дәрежелік әмәлдары төнеген Қытайғы тәвә ішкі парақтының Японияның деңіз тәвәлкеге кіргенлікеге наразылық білдіргенлікен етті. Мәзгүр әмәлдар Қытайның халықара қанунлағы қылап бұқ қылмышының қобыл қылғысы сікәлікен етқан.